الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين على سيدنا وحبيبنا وشفينا محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت أغلار قرمت باورلار أبا قرندستار ең бірінші әлемдердің Раббысы болған Алла Тағалаға шексіз мақтау айтамыз. Екіншіден сүйікті болған пайғамбарымызға салауат айтамыз. Алла Тағала әрбір дұғаларымызды, тілектерімізді қабыл етсін. Иншалла, қасиетті жұма күні құтты болсын. Бүгінгі біздің тақырыбымыз иншалла мына фитна туралы тоқталмақшымыз. Өйткені фитна деген сөзі мына Құран Кәрімде келтіреді. Жалпы ең бірінші енді әрине фитна деген сөзінің мағынасына тоқталсақ, фитна деген көп мағыналарды білдіртеді. Ең бірінші мағынасы біздер қолданатын фитна деген бұл азап деген мағынасы. Екінші фитна дегендің сөзі араб тілінен қазақ тіліне аударатын болсақ, бұл азап деген мағынасы. Үшінші фитна деген бұл күнә жұмыс деген мағынаны білдіртеді. Және басқа да мағыналары бар да, бірақ енді көбінше мына осы дүниеде қолданатын сөзі әл-фитна деген сөзі бұл араб тілінен қазақ тіліне аударған кезде бұл бүлік шығару. Яғни былай айтқанда осы бірлікке ынтымақтың арасына іріткі салу деген мағынасына көбінше келтіреді. Құран Кәрімде Алла Тағала бір ауыз сөзбен бізге бұл фитнаның, яғни осы бүлік шығарудың және осы халықтардың арасына, діндердің арасына былай айтқанда не іріткі салуды бір ауыз сөзбен бұның бұл жұмыстың қаншалықты күнә екендігін Алла Тағала Құран Кәрімде не дейді? Әл-фитнату ашадду минал қатл дейді. Яғни бүлік шығару, былай айтқанда іріткі салу адамдардың арасында, халықтардың арасында бүлік салу, о не дейді? Ашадду минал қатл дейді. Яғни ол өлімден де қаттылау дейді. Ол өлімден де қаттылау деген мағынасы, яғни өлімден де жаман дейді. Неге? Өйткені бұл фитна деген Құдай сақтасын біздің мағынада қолданған кезде бұл бүлік шығарушылар деген бізге Алла Тағала баяндап отыр. Егер адамды өлтіру қаншалықты күнә болатын болса, Құдай сақтасын Алла Тағаланың алды, ал енді соған алып баратын бүлік шығару адам өлтіруден де жаман екендігін Алла Тағала бізге ескертіп, бізге баяндап, және ең маңыздысы сол нәрседен бізді сақтап отыр. Яғни сол нәрсеге бармаудыққа бізді үндеп отыр. Сол нәрсені істемеудікке Алла Тағала бізге бұйрық беріп отыр. Өйткені өлімге алып баратын нәрсе ең бірінші неден басталады? Осы бүліктен басталады. Іртікі салудан басталады. Әсіресе адамдардың арасында кейбір уақытта түсінбеушілік болып қалады. Немесе адамдардың арасында бір-біріне деген қатыгездік болып қалады. Сол кезде міне адамды жамандыққа алып баратын осы бүлік болып табылады. Сондықтан да біздің ислам дініміз осы бүлікке қарсы. Және халықтардың арасында іріткі салуға әрқашан қарсы. Адам ешқашан еш уақытта былай айтқанда бұндай нәрсеге бармау керек. Бұндай нәрсеге жоламау керек. Және бүлікке алып баратын кейбір себептер, кейбір нәрселер пайда болды ма, ондай болса қолдан келгенге шейін ол жерде болмаудыққа, ондай нәрсеге қатыспаудыққа, ондай нәрсені тіпті ойлаудыққа да біздің ислам дініміз не қылады? Бізді қайтарады. Енді біздер әрине осы байтақ болған Қазақстан елінде өмір сүріп жатырмыз ба? Демек, құрметті ағалар, апалар, бауыр қарындастар, бұл елдің бірлігі, бұл елдің ынтымағы, бұл елдің былай айтқанда не сақталуы әрбір азаматқа байланысты. Егер сіз өзіңіздің еліңізді, отаныңызды, жеріңізді жақсы көретін болсаңыз, ондай болса ең бірінші бүлікке бармаңыз, бүлікке ойланбаңыз. Және іртікі салудан біздер сақ болуымыз керек. Өйткені, мысалы біз айтамыз қой, отты жағу жеңіл, бірақ отты өшіру өте ол қиын. Сондықтан да бүлік шығаратын адам баласы ол отты жаққан мен бірдей. Отты жақтың ба? Сен оны Құдай сақтасын не қыла алмайсың, кейбір уақытта өшіре алмайсың. Өйткені ол лапылдап жанған кезде Құдай сақтасын қолыңдан түк нәрсе келмейді. Анау қазақ атам айтады ғой, екі жау тілсіз жау дейді. Ең бірінші су, екіншісі от дейді да. Өйткені ол былай айтқанда су келген кезде, от жанып лапылдаған кезде сен оған ешқандай тосқауыл жасалмай қаласың. Сен оған ешқандай кедергі жасалмайсың. Сондықтан да бұл жерде біздер ең бірінші түсінер нәрсеміз осы
körüp otursuz ba, baykap otursuz ba, bülükke alıp bara jatır ma, bülük kanday bülük? Yani bir eldin birligin ketkizetin, halktardın arasına irtki salatın, kan tögiliske, töbeleske, künä jumıska, birewdin aqısın jeudikke, künne birewge jamandık isteudikke dayın turgan kisi bolatın bolsaŋız, kisini köretin bolsaŋız keşiresizler, onday bolsa, onday närsege jolamaŋız. Ondan nersege barmağınız. Kerisinşe, koldan kelse, sonda kisilerde bizler kaytaruımız kerek. Sonda kisilerde bizler toxtatuımız kerek. Nege? Öytkeni kelecekte, onday adam Kuday saqtasın eger bülükke berilip ketetin bolsa, halkta mısala dek ne? Bir şararağa şakırıp, bırak özü katıspaydı. Mine kibir jerlerde köresin, ana internetlerde baykaysın, özleri şet elderi otırat, bırak bol jerden otırıp alıp, bitingder, süytingder, ana-ana ne, mınandai jerde jasaŋdar dep үгіт насихаттарды істеп жатады. Немесе сол жердегі жүрген кісілерді жамандап жатады. Осы елдің бірлігіне, ынтымағына шақыратын, еңбек етіп отырған кісілерді көре алмайды. Оларға қатыгездік көрсетеді. Сондықтан да біз мынандай бүлікшілерден, мынандай іртке салатын адамдардан біздер міндетті түрде сақ болуымыз керек. Ондайдарға біздер жоламауымыз керек. Және ең маңыздысы, ондай адамдардың айтып жатқан ойларын беріп жатқан нұсқауларына біздер ешқашан тыңдамауымыз керек. Неге? Өйткені олардың мақсаты бұл елдің бірлігі емес, халықтың татулығы емес. Олардың мақсаты осы елдің бірлігін не құрту, жою. Басқаша айтқан кезде мына ел бұзылып кетсін. Бұл айтқанда не араларына от жағайық, араларында от болсын, бір-біріне қатыгездік болсын, бір-біріне көре алмастық болсын деген мақсатында кейбір уақытта не қылып жатады, осындай жұмыстарды істеп жатады. Сондықтан да біздер ақылымыз бар ма, санамыз дұрыс па, ондай болса біздер ондайдарға бармауымыз керек. Ал енді біздің қазақ даласында осы ислам діні келгенден бері біздер білеміз, ең бірінші біздің ата-бабамыз бірлікте болды, ынтымақта болды. Біздің араларында әрине кейбір уақытта келіспеушіліктер болса да, бірақ ешқашан еш уақытта ол қатыгездікке, қан төгіліске, жаманшылыққа ол алып барған жоқ. Барлық нәрсені біздер ақыл мен парасатпен мына арамызда шыққан билердің айтқан сөздеріне, ақсақалдардың көрсеткен бағытына, олардың көрсеткен бұл айтқанда не жолдарында біздер жолдарын біздер орындадық. Айтқан сөздеріне біздер тоқтадық. Ақылға біздер келдік. Дәл сондай адам баласына Алла Тағала сынақтарды берді ме? Әр түрлі өмірдегі осы сынақтарды бізге келіп жатыр ма? Демек, осыдан біздер аман есен өту үшін ең бірінші де ең соңғы өзімізді біздер өзгертуіміз керек. Және дұрыс жолға біздер түсудікке біздер тырысуымыз керек. Сондықтан да мынандай бүлік салатын адамдарды біздің ислам діні жек көреді. Және оларды Құдай сақтасын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам бір хадисте айтады: "Халакал мутаннатун" дейді. Яғни былай айтқанда не? Осы қатыгез, яғни қаттайып қалған, керек емес жерде қатайып қалып, қатыгездікке барған кісілер құрыды дейді. Олар жойылды дейді та. Сондықтан да Құдай сақтасын, біздің дініміз мейірбандыққа шақырады. Біздің дініміз ашықтыққа шақырады. Біздің дініміз кішіпейілдікке шақырады. Яғни біздің дініміз адамның нәпсін, жанын, тәнін өзгертуге бізге бұйрық береді. Демек, егер бізге біздің дініміз осындай нәрселерге бұйрық беріп отыр ма, демек біздер иншалла қолдан келгенге шейін осы бағытты ұстануға әрекет етуіміз керек, тырысуымыз керек. Және осы елде өмір сүріп жатырмыз ба, демек осы елдің қандай нәрселері болмасын, мүлкі бола ма, ғимараты бола ма, адамдары бола ма, жәндіктері бола ма, талы бола ма, адам баласы зиян бермеу керек. Яғни фасақ, яғни былай айтқанда не, күнә жұмысқа бармау керек. Керісінше, қолдан келгенге шейін зиян бермей, бір адамдың былай айтқанда бір затына болсын, өзіне болсын, нәсіліне болсын, мал мүлкіне болсын, былай айтқанда адам баласы қолымен, көзімен, аяғымен ол зиян бермейді. Неге? Өйткені ол Алладан қорқады. Алладан қорққан адам баласы ешқашан еш уақытта бүлікке ермейді, ең біріншіден. Сосын екіншіден бүлікке шақырып жатқан адамдардың артынан не қылмайды, ермейді, және оларды тыңдамайды, және ең маңыздысы өзі бүлікке шақырмайды. Одан алыс болады. Неге? Өйткені сен Құдайдан қорқасың ба? Демек, сен біреудің ақысын жемейсің, сен біреудің қарғысын алмайсың, және Құдай сақтасын, біреуге ең маңыздысы зиян бермейсің.
Mine eger sen nağız müsülman bolatın bolsan, onday bolsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan sekildi, bula aytkanda tilim men, kolun men, ayağın men biz birege ziyan bermeymiz. Mina İmam Gazali'nin rahimahullah'tın İhya Ulumiddin degen kitabında aytkan sözü bar. Mina Allah Tağala ne qılat deydi? Jannattın 8 esigi bar deydi, tozaqtın 7 esigi bar deydi. Sonda bir misal retinde aytat. Ne üçin 7 esik deydi? Ütkeni mina adam balasında 7 müşesi bar deydi. Eğer adam balası olsa 7 müşesin saxtaytın bolsa, Allah Tağala onu 7 tozaqtın esiginen saxtayt deydi. Sonda eñ birinci İmam Gazali aytat, ol til deydi. Adam balasının bitpeytin bir söyleytin tili bar. Біреудерді өсек дейді, біреудерді ғайбаттайды, біреудердің ақыларын жейді, сосын екінші көзі бар дейді, жаман нәрсеге қарайды дейді, көре алмасты, көз арқылы кетеді, анада бар, менде жоқ деген сияқты, ода бар болатын болса, ол қиямет күні де Құдайдың алда өз жоқ береді. Егер харрамдан таптыма, адал еңбексіз таптыма, адалдан емес тыйым салған жолмен таптыма, Алла Тағала оны міндетті түрде жазасын береді. Өйткені Алла естуші, Алла көруші. Сосын үшінші, адам баласы қолымен біреуге зиян бермейді дейді. Қолымен біреуді ұрмайды, біреуді соқпайды дейді. Сосын төртінші, аяғымен не күнә жұмысқа бармайды дейді. Аяғымен біреудерді тонамайды дейді, біреуді ұрмайды дейді. Сосын бесіншіне құлағын сақтайды дейді. Яғни жақсы нәрселерді естиді, жаман нәрселерді естпейді дейді. Сосын алтыншы, қарнын, яғни былай айтқанда асқазанын тыйым салынған нәрселерден сақтайды дейді. Жеті ұятты болған мүшесін, күнә болған зынақордан ол сақтайды дейді. Сондықтан да міне бұл жерде біз айтып отырғанымыз, құрметті ағалар, апалар, бауыр қарындастар, мына бүлікшілерден сақ болайық. Бүлікке берілмейік. Әлеуметтік желінде келген әр түрлі хабарлардың артынан еріп кетпейік. Өйткені оның арасында, былай айтқанда, әлеуметтік желі деген ол пышақ секілді. Онымен мысалы де құрмалдыққа малды бауыздауға болады. Дәл сондай сонымен адамды да өлтіріп тастауға болады да. Сондықтан да келген хабардың бәрін шындық екен деп біздер қабылдайтын болса, Құдай сақтасын, ондай болса біздің ішімізде қатыгездік пайда болады. Міне мейірбандық жоғалып кетуі мүмкін. Сондықтан да осы нәрселерден біздер өте-өте сақ болайық. Бүлікке бармайық, халықтың арасына былай айтқанда іріткі салмайық. Керісінше және бір рет айтамыз, бірлікте, ынтымақта болатын болсақ, Алла Тағала міндетті түрде біздің дәрежемізді көтереді. Және естеріңізден шығармаңыздар, бәріміз Құдайға қайтамыз, бәріміз есеп қисапты береміз. Сол кезде Алла Тағала Құран кәрімде айтады, «Фәмен яғмал митқаля зарратин хайра яра, вәмен яғмал митқаля зарратин шарра яра» дейді. Яғни кім шаң сияқты жақсылық істейтін болса, соны міндетті түрде көреді дейді. Дәл сондай шаң секілді, былай айтқанда, көзге көрінбейтін бір жамандық істейтін болсаң, оны міндетті түрде көресің деді. Сондықтан да біз Құдайдың алдына барған кезде есеп қисапты береміз. Біреулерге зиян бермейік, бүлікке берілмейік, және біреулерге ақысын жеп, тонап, қатыгездік жеп, еліміздің бірлігін, ынтымағын кеткізуге себепші болмайық. Алла Тағала елімізге бірлік берсін, халқымызға татулық берсін, бүліктен сақтасын, бүлікшілердің артынан ермейік. Алла Тағала әрбір шаңыраққа береке тіліп, отбасымызға амандық берсін. Алла Тағала елдің ішін даудан, сыртын жаудан сақтасын. Аман, сау болыңыздар.